Немцелер келген соң көп отырмадық та біз қойды. Біздің немцелер шығардылар да. Белгілер как ана еврейлердің атқанда етіп атажақлар деп неге мезарлық қалып кеткені бір сутка мезарлықта отырғанбыз. Ондан соң амма неге машиналарға отыртып неге пойызынесіне алып келіп ондан вагондарға жүклегендер. Вагондарда не деп алдына bizni koyganlar, a patom başka şeylerini yükleyenler, чтобы не партизанлар нетмесин деп своих атмазлар өзлерин кишилерин деп. Германияга Брауншвайг деген жерге халкын жибергендер, а бизни не саду, ой, в лесу заповедникте қалдырғандар. Заповедникте ағам киік айуандарын бақайды. Бабам машинаға көмірге қайды, көмірінен машина жүр екен ол әлде. Онда еткен іші бар еді, іші еді тауда, онда көмірге қайды. А біз ол үйде отырдық. Ан соң хозяйкамыз бар еді тавда. Оға ағам жардым етеді. Неде? Как прислуга дүгіл күшті, как жардымшы екен күшті. Аш сум қара екенім, жүкштіра екенім. Үшім такой. Абаларым чалышайдылер тавда. А біз онда барақта яшадық. Ағач үйде. Бамбит еткенде, ана үй қадымым қадыл. В общем, ана соң үшін тауға қашайдық. Немцелер бомбили, американцылар бомбили, я білмеймін мен, сонда етіп қашайдық. Тауда қашып бір жерлерге сақланайдық. Бір күн соң нетсек, біздің сақланған жерімізге бомба түшкен. Ана, біз омалде башқа жерге сақланайдық соң. Біздің неге шерде жібермедер, окопларға неге, ну как, пленных. Берділер, не дейлер, талоным, не, бабам барып, шерге, отмек, магазинден алып келеді, отмек, сүт, картоп, не болса да ашып шырмеге, шында шелеріні, бабам барып, араба чықнен, шерге, жаяу іште кетіп, алып келеді. Қасталықлар болды. Бек яман малярия деген қасталық бар еді. Малярия мен ауырдық. Өлгендер өлділер, қалғандар қалдылар. Анаман екеміз Мария деген малярия деген қасталықпен ауырдық. Сон үйде ауырдық, үйде яттық дегенден ана ару болдық. Укол етеділер. Сондай еткен етіп қалдық, сау қалдық іште. Işte.